Бүгінгі сауал: аманаттың шариғаттағы маңызы қандай? Алхамдулилла, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Қадірлі мұхтарам мұсылман жамағаты, Алла тағаланың қасиетті Құран кәрім аятында мынандай сөз бар екен: ғарадына әманата ғаля самавати вал арды вал джибал. Ағзаб сүресі 72-ші аят. Расында біз аманатты, яғни адамзатқа тән бүкіл жауапкершілікті, жеті қат аспанға да, жерге де, тауларға да мойындарыңа алындар деп ұсындық. Алайда олар оны алудан бас тартты, өйткені оны лайықты деңгейде алып жүруден қорықты. Сөйтіп оны адам өз мойнына алды. Иннаху кана залуман джахула. Өйткені адам баласы аманаттың екенін білмейді, көбінесе қиянат жасап қояды және көп нәрсеге білімі жетпейді дейді. Алла тағала бізге берген нәрсесін бәрі аманат. Ертеңгі күні сол аманаттың сұрағы болатындығы анық. Сол себептен де шариғатта аманатқа қиянат жасауға болмайды деген қағида бар. Яғни аманатқа қиянат жасауға болмайды деген сөзде, мысалы, адам өз жанын қиюға болмайды. Өз адам жанын қиятын болса, Алланың берген аманатына қиянат жасады. Алла қолыңа дүние берсе, ол дүниеден садақа қылу керек. Егер садақа қылмайтын болса, Алланың аманатына қиянат жасады. Алла тағала сендерге аманаттарды тиісті иелеріне қайтаруды бұйырады. Пайғамбарымыздың Мұхаммад саллаллаху алейхи ва саллям хадис шарифінде үш кісіні мысал етеді пайғамбарымыз. Мысал ретінде келтіреді. Үшеуі үңгірге қамалған болады. Бір үш кісі шөл далада келе жатып, бір үңгірге кеп тығылады. Сосын қатты бір найзағай ұрып, жер сілкініп, үңгірдің аузы бітеліп қалады. Үңгірдің аузы бітелгеннен кейін үшеуінің айқайласа дауысын ешкім естімейді. Ешкім оған қабары ол жерде адам бар екен деп ешкім білмейді. Ол үшеу ойланады: бізді бұл жерден құтқаратын нәрсе тек қана Алла разылығы үшін істеген амалдарымыз дейді. Сол істе үш кісінің ісінде пайғамбар Мұхаммад (с.а.в.) мына бір кісіні мысал етеді. Яғни мына бір кісі біреуге ақы беріп, ақыға жұмыс еткізген екен де. Сол жұмыс деген кезде ол жұмысын ақысын алмай кетіп қалған екен. Ақысын ол кісі жаратып қоймай, сол ақысын жинайды, бір уақытта ол бір атар қой болады. Сол біраз уақыт өткеннен кейін, біраз жылдар өткеннен кейін сол ақысы, өз ақысын іздеп жаңағы кісі келеді. Сол кезде мынау сенің малың деп айтады. Кезінде сен менің еңбегімді істеп едің, мен сенің ақыңды бермеген едім, мынау енді аманатың, алып кете бер дейді. Сонда ол кісіне рахмет айтқан жоқ дейді, үндемей малды айдатты да кете берді дейді. Алла, мен осыны сен үшін істедім деп ол кісі мысал етеді. 200 адамның үш белгісі бар: сөйлегенде өтірік айтады, уәде берсе орындамайды және аманатқа қиянат жасайды. Бір қадірлі жамағат, біз қолымызға жүктелген бүкіл өміріміздің өзі аманат екендігін, Алла тағала сізбен біздерді бұл дүниеде сынайтындығы, әрқайсымызға қолымызға аманатқа бір зат беріп, ертең сен не істейсің бұл аманатқа? Аллаға адалдық танытасың ба? Әлдесе бұл аманатқа қиянат жасайсың ба? Алла осыны тексереді екен. Қадір жамағат, сондықтан да Алла тағала Құранда айтады: Аллази халақал маута вал хаята лиябулуакум. Мен өлім мен өмірді жараттым сендерді сынау үшін. Қалай сынайды деген кезде Алла тағала осы аманатқа бір нәрсе беріп сынайды екен. Сол себептен де қадір жамағат, Алла бізге бала беріп жатса, ол аманат екен. Ол баланы дұрыс тәрбиелеуіміз керек екен. Алла тағала бізге дүние беріп жатса, ол аманат екен. Оны өз алдына жұмсауымыз керек екен. Алла тағала біздің қолымызға мал, мүлік, дүние, мансап беріп жатқан болса, атақ дәреже беріп жатқан болса, ол жерде де біз Алланы есімізден шығарып алмауымыз қажет екен.